Жатақханаларда дезинфекция жұмыстары қалыпты жүріп жатыр. Мәселен, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде әлі де болса үйіне қайтпаған студенттер жатақханада тұрып жатыр. Осы тұста олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында әр 2 сағат сайын ылғалды тазалаудан бөлек арнайы мамандардың көмегімен дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп тұрады. Сондай-ақ студенттердің өздері де жауапкершілікті түсініп, бөлмелерін жиі тазалап тұратындықтарын жеткізді. Коронавирусқа қатысты бізде қазір ылғалдандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2 сағат сайын міне влажный уборка жасаймыз арнайы дезинфекторлармен. Мынандай не қойдық міне. Аха, сонымен балалар кіріп шыққанда қолдарын сүртіп өтеді. Кірген шыққан балалар бары сақтаулы. Бізде осы коронавирусы шықты дегеннен бастап жатақханада карантин жарияланды. Содан бері бізде дезинфекция күнделікті апайлар күнделікті этаждарды, астында холды барлығын күнделікті сүртіп дезинфекциялап тұрады. Дезинфекция жақсы жүргізіп отыр. Кіреберісшілерде антисептик бар. Кәдімгі сояқтардан күнделікті студенттің барлық жағдай жасалып қойған. Қыса жатқан кезде жақсы қарап жатыр да.